достар, назарларыңызға Балапан телеарнасының көктемгі маусымына арналған жаңалықтар деген ұсынамыз. Сіздермен бірге мен 168 сағат ақпараттық хабарының тізгіншісі Әлдәмир Сағидолла. Балапанда жаңа маусым. Бұл жаңа бағдарламалар мен жаңа мультхикаялар шеруі басталды деген сөз. Телеарна тарихында тұңғыш рет ата-аналарға арналған бағдарламаның тұсауы кесілмек. Толығырақ келесі сюжетте. Бір бала атасына жете туады, бір бала атасынан өте туады дейді қазақ даналығында. Бүгінгі біздің хабарымыз білімі тасыған, ақылы асқан балақайларға арналмақ. Біз бастаймыз. Сүйікті арнамыз бізді тағы да қуантпақ. Енді тек бүлдіршіндер ғана емес, ата-аналарымыз да бізбен бірге балапан көреді. Бала тәрбиесіне байланысты маңызды сұрақтар мен мәселелер талқыланатын үлкендер уақытында білікті мамандар келіп пікір алмасады. Балатай бағдарламасы тікелей эфирде өтетіндіктен көрермендер де қоңырау шалып өз ойларымен бөлісіп әңгімеге араласа алады. Балапан арнасы жас ғалымдарды да назардан тыс қалдырмады. Егер сен өз қолыңнан небір құрылғылар ойлап тауып, іске асыратын өнер тапқыш болсаң, бұл жаңалық сен үшін. Бағдарламада жүргізуші физика, химия, инженерия, техника салаларының сырын ашып, ғылыми зерттеулер жасайды. Басты мақсат еліміздегі жас ғалымдардың білімін арттырып, қабілетін танытуға мүмкіндік беру. Жас ғалым бағдарламасында жас достарымызбен бірге түрлі тәжірибелер мен зерттеулер жасаймыз. Балапан арнасынан бастау алған бұл жоба жас ғалымдарды үлкен маман етіп тәрбиелеуге мүмкіндік береді. Әр түрлі жастағы достарымыз қонақ болып, өз тәжірибелерімен бөліседі. Арманшыл жас өрен, ғылымға құштарсың ба? Жас ғалымды көр. Әлемді өзгертер жаңалықты бірге ашамыз. Достар, сенесіңдер ме? Қазір ойыншықтарға балалар ғана емес, үлкендер де қызығатын болыпты. Сенбейсіңдер ме? Өздерің көріңдер. Бала боп бағдарламасында әкесі мен баласы түрлі ойыншықтарды сөйлетіп, оқиғаларды ойлатауып, ойындар ойнайды. Бізді ойын баласы дейтін үлкендердің қалай ойнайтынына куә боламыз. Бұл бағдарлама барлық ата-ананы бала боп ойнауға, ойлауға шақырады. Бэтмен аға, мен сізге айттым ғой, мені көтермішір. Расам аға, мен сізге айттым ғой, мені тәтті жеңгелер. Неге мені ешкім тыңдамайды? Бұл бағдарламада қазіргі кезде балалар үшін ең танымал мультхикаялардың кейіпкерлері бейнесіндегі ойыншықтарды көре аламыз. Олар үшін арнайы құрастырған түрлі қызықты оқиғаларды тамашалап, жаңа образдағы рөлдерін қалай сомдайтындарын қызықтауға болады. Жас дос, сен де арманыңа жетуге тырысып жүрген шығарсың. Балапанда тағы бір тың жоба. Өнер, білім, спорт салаларында үздік нәтиже көрсетіп, дарынды достарымыздың қатарынан көрінгің келсе, бізге қосыл. Маған осы Балапан телеарнасы күнделік бағдарламасына түсесің бе деген сұрақ қойды. Мен әрине келістім, я дедім. Күнделік бағдарламасы арқылы арманға жету үшін жоспар құрып, бастамасын жасап, күн тәртібін реттеуге болады. Әр түрлі салаға қызығып жүрген достарымыз алғашқы қадамын өздерімен бірге бастамақ. Мақсатқа жету жолында қандай қиындықтар, қызықтар мен қуанышты сәттер болғанын айтып, күнделікті есеп беру арқылы бөліседі. Жетістіктері мен жеңістеріне де куә бола аламыз. Әмір деген есімнің мағынасы, ол өз өмірдің иесі, әміршісі болсын деп, әкем маған осында ат қойған. Ендіше мен осы атқа лайықты болуым керек. Балапан анасы кітапқұмар достарымызды да ұмытқан жоқ. Енді қаламгер кітапханасы бағдарламасының көмегімен ақын жазушылардың шығармашылығымен үйде отырып та таныса аламыз. Жас достарымызды да оқуға қызықтырып, шығармашылыққа деген сүйіспеншілігін ояту осы бағдарламаның негізгі мақсаты болмақ. Жүргізушілеріміз әдеби туындының мазмұны тарихымен танысу үшін қаламгердің жеке кітапханасына үйіне барып, сұхбатқа құрылған зерттеу жүргізеді. Кітап көп оқа, көп оқысаң атаңдай боласың. Сонымен қатар қаламгер кітапханасы арқылы біз көптеген ақын жазушыларымыздың еңбек жолымен таныса аламыз. Ал ең бастысы, әрбір кездесу сайын кейіпкердің қолынан кітап алып, оны телеарнаның кітап қорына қосып қоямыз. Енді анамыздың жеке кітапханасы болады.
Бүгінде ақпараттық технологияның мүмкіндігі шексіз. Ғаламтордың көмегімен Балапанның саяхатшы достары дүниені түкпір-түкпірінен хабар таратады. Сәлем, саяхатшы Балапан, менің атым Ақнұр. Мен қазір Бейжің деген қалада тұрамын. Сіздерге қаланың ең әдемі жерлерін көрсетемін. Ендеше кеттік. Ұлы Қытай қорғаны. Малайзиядағы 88 қабаттан тұратын әлемдегі ең биік қос қабатты мұнара. Лондондағы танымал Биг Бен сағаты. Осы және де өзге де әлемнің керемет жерлері саяхатшы Балапан бағдарламасында. Жалынды сәлем Малайзиядан, Балапанның достары. Менің атым Мария. Қазір мен Петронастардың жанында тұрмын. Жас досым, сенде шетелде өткен қызықты күндерің жайлы бізбен бөлісуіңе болады. Анашым, не істеп жатырсыз? Сәлем, балам. Үйдем, ғаламтордан атым әзірін қарап отырмын. Анашым, сіз білесіз бе? Балапан анасында блогер аналар жайында жаңа бағдарламалар көрсетіледі. Ол жайында толық ақпаратты бірге тамашалайық. Еліміздегі танымал блогер аналар мен балалардың қатысуымен арнайы бағдарлама көрермен назарына ұсынылмақ. Жарайды, барлығын салайық. Бәрін салып жердік моншақтың, е? Аналар тілі ойыншықтар құрастырып, қолөнер бұйымдарын жасап, дәмді тағам тілдерін әзірлеумен қатар пайдалы кеңестермен, шеберлігімен бөлісе, балақайлар аналарына қолғабыс етеді. Достым, сен өскенде кім болғың келеді? Әлі қандай мамандық иесі болатыныңды шешпеген болсаң, мүмкіндік бағдарламасы саған көмекке келеді. Менің сөмкемді ұрлап кетті. Қайдан кірім ұрлап кетті. Ғарышкер, ұстаз, дәрігер әлде журналист. Әр мамандықтың өз ерекшелігі, қызығы мен қиындығы бар. Мүмкіндік бағдарламасының жүргізушілері түрлі кәсібиелермен кездесіп, сұхбаттасып, тәжірибеге араласып, бір күндік жұмыс уақытын бірге өткізеді. Ондағы мақсат әр кәсібиесіне құрметпен қарауға шақыру, әрі болашақ мамандықты таңдауға көмек көрсету. Ең бастысы, бұл сүйікті кәсібіңнің қыр-сырын бірге меңгеруге тамаша мүмкіндік. Арнамыздағы жаңалықтар бұнымен біткен жоқ. Өзге де қызықты жобалар жөнінде өздерімен бөлісуге бізде арнайы сүйікті Балапан анамыздың басшысы Мақпал Жұмабай келді. Мақпал ханым, қош келдіңіз. Сәлеметсің бе, Әлдәмір. Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Жаңа бағдарламалар жөнінде хабардар болдық. Жыл соңына дейін тағы қандай жобалар болады? Бұл сұрағың өте орынды, Әлдәмір. Біздің бұл көктемгі маусымымыз, бұдан бөлек біздің жазғы маусымымыз бар, және күзгі маусымымыз бар. Баланың уақытына, кестесіне, демалысына орайластырып, біз жаңа жобаларымызды реттестіріп, сіздерге тағы да екі жаңа маусым ұсынғалы отырмыз. Яғни жазда сіздің демалысыңызды сәтті өткізу үшін түрлі бағдарламалар жасалады, ал күзде, құрметті көрермендер, сіздер үшін білімге, ғылымға құралған, сіздің ойыңызды дамытуға арналған сан салалы жобаларымыз жүзеге асатын болады. Ғылым білімге ерекше мән берілген. Басқа қандай салалар қамтылады? Дұрыс айтасың, Әлдәмір. Біз өнер, спорт, IT салаларын кең көлемде тереңірек қамтитын боламыз. Сонымен қатар, биыл біздің Балапан телеарнасының көрермендерін өте қызықты жан-жақты жобалар күтіп тұр. Соның бірнешеуін құпияны ашып өзіңе айтып кетейін. Мәселен, біз биыл Тұран ғажайыптары деген телеэкспедиция ұйымдастырғалы жатырмыз. Ол жерде Қазақстанның флорасы мен фаунасы, табиғаты, жан-жануарлар әлемі қамтылса, сонымен қатар халықаралық гроссмейстер, әлемге танымал біздің жұлдызымыз, шахматшымыз Дәрмен Садуақаспен бірге балаларға шахмат үйрететін шахмат патшалығы деген жобаны қолға алдық. Осы секілді ондаған жобамыз бар. Бұның бәріне сіз куә бола аласыз. Егер де сіз Балапан телеарнасының кішкентай көрермені болсаңыз, және Балапан телеарнасын жақсы көрсеңіз, бізбен бірге болсаңыз, осындай тамаша жаңалықтарымызға куә боласыз. Қандай жақсы! Барлық анада тәрбие, білім беруге бағытталған бағдарламалар көп. Алайда біздің әлі кішкентай екенімізге қарамай, көп ойнап, көңіл көтеру керектігін ескересіздер ме? Дұрыс айтасың, Әлдәмір. Көрдім бе, сен өзің кіп кішкентай баласың, эфир жүргізіп тұрсың, сен бізбен тең әріптес болып тұрсың. Дегенмен жаздық уақыт балаларға демалу үшін беріледі. Келісесіздер ғой, балалар, жазда бәріміз демалуымыз керек. Ал, Әлдәмір, сен видео ойындарды ұнатасың ба? Ойнап көрдің бе өміріңде?
Барлық балалар қызығады видео ойындарға. Дәл сондай видео ойынның бірін біз Балапан телеарнасының тікелей эфиріне шығарғалы отырмыз. Мәселен, сіздер бір апта бойы қолданушылар ойынды мобильді қосымша арқылы ойнап, ал супер ойынды сіздер тікелей эфирде ойнайтын боласыздар. Міне біздің балаларға арналған жазғы маусымдағы ерекше жаңағындай ойынға құрылған жобамыз осы. Бұдан да бөлек біздің жобаларымыз көп. Телехикаялар, спорттық сайыстар. Біз жаңағы өзің айтпақшы, сендердің бала екендеріңді ешқашан ұмытпаймыз. Үлкендер де ойнағысы келеді. Тіпті жаңа өзің сюжетте көрсеттің, бізде бала боп деген хабарымыз бар. Ол жерде әкесі мен баласы ойнайды. Біз тіпті үлкен аға-апалардың өзін ойнатуға үндеп жатырмыз. Сондықтан сендердің бала екендеріңді біз ешқашан ұмытпаймыз, Әлдамир. Балалардың бәрі Балапан телеарнасындағы мультфильмдерді ерекше жақсы көреді. Осы жылы қандай жаңалықтармен қуантасыздар? Жалпы біздің нарығымызда балаларға телеөнімдер ұсынатын нарықта Балапан телеарнасы. Балаларға телеарна жалғыз Балапан телеарнасы. Сондықтан да анимациялық жобаларды да көрермендерге ұсынатын осы өзіңнің сүйікті арнаң. Сондықтан анимация саласы бойынша да 0 жастан жаңадан туылған баладан бастап 12 жасқа дейінгі аралықта бізде түрлі-түрлі жанрдағы анимациялық жобалар жарық көретін болды. Әрине, ол жоспарларды осы жерде барлығын ашып айтудың қажеті жоқ шығар, бірақ мен саған соның бірін айтып кетейін. Мысалы, бізде әйгілі Әмен Хайдаров атамыздың жолын жалғап, Ақсақ құланның артынан, бұл күйдің негізінде жасалған анимациялық фильм, біз 20 күйді анимациялайын деп отырмыз. Демек, біз балаларға музыканы да үйретеміз, тарихымызды да үйретеміз, сол арқылы анимация саласында дамытамыз. Әлдамир, Балапан, сен маған сене ғой, биыл біз Балапан телеарнасының кішкентай көрермендер үшін бірнеше әдемі анимациялық жобасын қалып отырмыз. Тағы осы жерде айта кететін бір ерекше жобамыз бар. Биыл біз сен және сенің достарың қалап жүрген қаһарман кейіпкерін табуға өзің сияқты балалардың арасында конкурс жарияладық. Яғни сіздің қиялыңдағы супер кейіпкер қаһарман қандай? Телекөрермендер, сіздер де осы сауалға араласып, біздің Балапан телеарнасына қиялыңыздан туған кейіпкердің суретін жібере аласыздар. Әлі де бұл біздің сайысымыз жалғасып жатыр. Ертең біз үлкен аниматор, мультипликатор ағаларымен бірге отырып, қазақтың қаһарман баласы, қаһарман анимациялық кейіпкері қандай болу керекін анықтаймыз, және оны саламыз, ол сериал болады міндетті түрде, және биыл біз оны өздеріне ұсынатын боламыз. Әрине, ол түрлі ерлік жасайтын болады, ұшатын болады, ол кейіпкерді бәлкім сендер алдағы жылы, жаңа жылда сол кейіпкерге ұқсап, жаңа жыл мерекесінде оның костюмін киіп шығарсыңдар. Енді бұл біз сияқты үлкен аға әпкелерінің алдында тұрған, әріптестерінің алдында тұрған үлкен міндет, біз биыл соны орындауға тырысамыз. Арнамызда тек балаларға ғана емес, ата-аналарымызға да арналған жобалар дайындалуда. Мұндай шешімге не себеп? Әлдамир, сен мойындайтын шығарсың, әрбір ересек адамның ішінде бір-бір кішкентай бала өмір сүреді. Біз Балапан телеарнасы ол құпияны білеміз. Сондықтан да балалардың мәселесін, балалардың тәрбиесіне қатысты, біліміне қатысты, болашағына қатысты туындап жатқан барлық мәселелерді балалармен бірге отырып талқылайтын боламыз. Және бұл шешіміміз дұрыс екендігіне әзірге көзіміз жетіп отыр. Енді бұл дұрыс болды ма, бұрыс болды ма, оны уақыттың өзі көрсететін болады. Сондықтан да Балапан телеарнасында ересектерге арналған және олардың балаларына арналған бірнеше жоба басталып жатыр. Рахмет, Мақпал ханым. Балапанның жаңа маусымындағы жаңалықтар дегі осындай. Әрине, біз бүгінгі тұсаукесерде тек негізгі жаңалықтарды қамтуға тырыстық. Дегенмен өздеріңізге дайындаған тосын сыйларымыз, қызық жобаларымыз өте көп. Ол үшін ұдайы Балапан анасы қосулы болсын. 168 сағатта келесі жұмада кездескенше.